Азия мемлекеттерінде маска тағу мәдениеті бұрыннан қалыптасқан, ол пандемияға дейін де болған. Дәл қазір мына Қытайда ешқандай пандемияға байланысты шектеулер жоқ, дегенмен көшедегі адамдардың көбісі маска тағып жүреді. Бұл нәрсенің алғашқы бастау алған нәрсесі Жапонияда 20-шы ғасырдан басталған дейді. Жаңа испанка деген дерт болған кезде, пандемия болған кезде. Тағы бір философиясы бұл даосизм ілімімен байланыстырады. Даосизм ілімі бойынша денсаулықтың негізгі кепілі ол дұрыс демалу деп есептейді екен. Сондықтан болар бұл жерде арнайы маска сататын, бетперде сататын дүкендер ашылып кеткен. Және ол маскалардың түрлері енді сан алуан, дизайнына кәдімгідей мән береді. Әртүрлі түстері бар, балаларға арналған, әйелдерге арналған, еркектерге бар арналған деген сияқты. Сондықтан да бұл жақта маскасыз жүру деген нәрсе жоқ. Енді басым көпшілігі сол маска тағып жүреді екен. Бір жағынан бізде Қазақстанда бұны кездестіре бермейтін дүние болғандықтан сіздерге арнайы көрсетейін дедім.